Инфляцияны екі есе төмендетіп, тұрақты экономикалық өсімнің жылына кем дегенде 4% болуын қамтамасыз ету керек. Сондай-ақ азық-түліктің бағасын реттеп, ішкі нарықты өз өнімдерімізбен барынша толтыру қажет. Өткен аптада мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметке осындай міндеттер жүктеді. Президенттің парламент сессиясының ашылуында берген тапсырмаларын іске асыру шаралары дәл қазір үкімет отырысында қаралып жатыр. Бізбен тікелей байланысқа әріптесім Риат Шони шықты. Риат, қайырлы таң, мақсатқа жету үшін нақты қандай жұмыстар қолға алынады? Қайырлы қуаныш, я жаңа үкімет алдына қойылған басты міндет ол инфляцияны тежеп, оны екі есе төмендету. Биыл ең алдымен ол үшін азық-түліктің бағасын реттеу аса маңызды болып табылады. Сол себепті агроөнеркәсіптік кешенін және сауда-саттықты дамыту негізгі басымдықтың бірі. Ішкі нарықты өз өнімдерімізбен барынша қамтамасыз ету қажет. Бұл енді мемлекет басшысының жаңа үкімет алдына қойылған негізгі міндеттері болып табылады. Бүгін үкімет мүшелері кезекті рет жиналып, осы президент тапсырмаларын алдағы уақытта қалай жүзеге асыру жайын талқылады. Ең әуелі ұлттық экономика министрінің міндетін атқарушы Әлібек Қуантыров 8 бағыт бойынша 30-дан астам іс-шара жоспарланған және ол қазір президент әкімшілігімен келісіп жатқандығын атап өткен болатын. Оның аясында шағын және орта кәсіпкерлікті қолдау көзделген, мемлекеттік сатып алу рәсімдерін оңайлату жоспарланып отыр. Сондай-ақ шағын және орта кәсіпкерлікті қаржыландыру көздерін кеңейту тағы жоспарланған екен. Бұдан бөлек президент тариф саясатына қатысты бірқатар міндеттер жүктеген еді. Бұл ретте электрмен, жылумен, сумен жабдықтау және су бұру салаларындағы желілердің тозуын төмендетуге көзделген жұмыс жалғасып жатқандығын айтып кету керек. Ұлттық экономика министрлігінің сөзінше елде инженерлік желілердің 146 мыңнан астам шақырымына жөндеу жүргізу қажет. Бұл жұмыс аяқталған соң елде болып жатқан апаттар саны біршама азаяды дейді Әлібек Қуантыров. Және шекара маңы аумақтарын дамыту жайына да тоқталып кету керек. Әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымдарды салу, жөндеу жұмыстары жоспарланған екен осы шекара маңында орналасқан елді мекендерді дамыту үшін. Халықтың ауылдық және шекара маңындағы аумақтарды кетуін азайту мақсатында бірінші кезекте жаңа өндірістерді іске қосу жолымен тұрақты жұмыс орындарын құру жоспарланып отыр екен. Әзірге менде бар ақпарат осы. Қуаныш, үкімет отырысы әлде болса жалғасып жатыр. Бүгін бірқатар министрліктер өз баяндамаларын жасап, президент қойған міндеттерді қалай жүзеге асыратындықтарымен жоспарлармен бөлісетін болады. Енді ол жайда толығырақ алдағы эфирлерде айта жатармыз. Қуаныш, сөз кезегі өзіңізде. Риат, ақпаратыңызға рахмет. Үкімет отырысынан тікелей байланыста әріптесім Риат Шони болды.